Сәлем достар, сіздермен бірге Бакс Кизе. Бүгін біз тренинг жасап керектің 18 ойынын ойнайтын боламыз. Не достар, мен тренинганы ойнап бұзыламын, яғни бұзылам. Реалмен ойнап жатырмыз. Харим Бензема дейді. Достар, мен жаңа қарасам, мында Лорис Барселонаға ауысып кетті дейді. Достар, мына не мына команданың белгісі Барселонанікі, мен білем, жаттап алғам. Ал мына Тоттенхэмдікі, Эрик Оливье Жиру Челси, Самир Ханданович Интер Милан. Ал Лорис Барсаға ауысып кетті дейді. Ал достар, кеттік, біз Реалмен ойнаймыз. Достар, бұған дейін мен мықты командалармен ойнадым. Шын айтамын, осы финалда Барсамен ойнадым, Барсамен ойнадым, Ювентуспен ойнадым. Жоқ, ең бірінші мықты команда Ювентус, содан соң Атлетико Мадрид, сосын маған шыққан Барселона. Қазір Барселонадан кейін қай командамен ойнап едім? Барсадан кейін Реал ғой деймін осы. Иә, достар, Реал. Осы Реалмен ойнадым. Даусым өзгеріп жатса, өзімнің даусым біртүрлі шығып тұр. Салах және атақтыларда Роналду, бірақ Роналду Ювентуста. Куртуа жоқ. Куртуа, Иско дегендер жоқ. Достар, азан шығып мән бермей ақ қойыңыздар. Мен ұйықта деп жатыр. Түнгі сағат 10:30 болып қалды. 10-ға 2 минут қалды. Роналду! Роналду достар, мен кішкене ойын дауысын басам, себебі менің даусым естілмей қалуы мүмкін. Бірақ мен ойын дауыссыз ойнай алмаймын да, біртүрлі болып қалады. Достар, сіздер осы видеоға 10 лайк жинап кетсеңіздер, күздік выживание шығатын болады. Күздік выживанияда, достар, мен уже үй сап қойдым. Достар, ешқандай немесіз. Достар, білесіздер, Нұрлан Қаламовты, сол Нұрлан Қаламов креативті Майнкрафт деген ойын түсіріп жатыр. Мен де сондай түсірейін ба, соны комментке жазып кетіңіздер. Креативті Майнкрафт, яғни айтқанда творческий режимде Майнкрафтта ойнайсың. Түсірсем түсірем, достар, сіздердің қалауларыңызбен. Мен өзіммен өзім қуып жүрмін ғой, не істерімді білмеймін. Месси, достар, гол тықты. Мен қақпашы іздеп жүргенмін негізі. Себебі жоқ, жоқ, нормально. Тырыш деген. Достар, мен жаңартайын деген адамдарымды білмеймін, бірақ достарым айтты, адам жаңартпай ақ қой, жаңартсаң қуып кетеді дейді. Мысалы, Мессиге беріп қояйық. Не суып тұрған жоқ еш. Бірақ білмеймін, тежей өз-өзін дұрыс ұстай алмай қалады ма деп. Содан шығар. Соңғы кездері дұрыс ойнай алмайды. Бұл жерде Джорди Альба, достар. Ең жүйрік защитниктердің бірі, яғни қорғаушылардың. Ей, пауза басылып кетті. Бірақ гол. Лионель Месси, мен сүйікті ойыншыларымның бірі, достар. Финалда ойнап отырық. Кубок аламыз ба, білмеймін. Алтын доп алып қалуымыз мүмкін. Ей, угловой. Менде Альва көтереді. Альва, достар, неге Мессимен көтермейсің деп атсаңыздар, себебі Мессимен Альваның бойы бірдей. 1,71, 1 метр 71 сантиметр деген ғой. 1,71 достар. Екеуінің бойы бірдей. Сенбесеңіздер қараңыздар. Кешіріңіздер, реклама болып кетті. Міне достар, ой, альфа міне. Достар, 1,71 деп тұр. Ой. Міне 1,71. Екеуінің бойы бірдей. Достар, мен қақпа Куртуаны, сосын Марселоны шығарайын. Ай, жоқ. Мен алдыға ойыншылар шығарайыншы. Себебі ойыншыларым көп шықпай кетті мен. Суарес орта. Достар, неге мен Салахты ортаға деп қойдыңыздар десеңіздер, себебі мына шетте Месси жақсы ойнайды. Салах ортада ойнай береді. Еш нөлде ойнамайды. Гризманды да шығарайық мында. Сосын Ди Мария, жоқ, Ди Мария емес. Мен деген Мбаппені шығарамын. Міне достар, дейміз. Бірден 3 адам ары қарай ойыншы ауыстырылмайды. Мбаппе достар, скорс 90. Ос, әлі бала ғой бұл, тіпті сұрамады да. Савони. Яғни штраф. Савони удар сұрамады да. Бала ғой, кейін үйренетін болады деген. Уже 6-шы минут достар. Мен дауысым естіліп жатыр ма білмеймін. Мен түн себебі қазір ақырын сөйлеп жатырмын мен. Суарес! Гол! Офсайд! Достар, мен ақырын сөйлеп жатқан себебім мен үйде қазір. Достар, аздаған пауза. Не достар, біз видеоны жалғастырамыз. Жаңа аздаған әкемдерге қан ұйықта, ұйықта деп. Офсайд. Суарес 2 рет офсайдта қалды достар. Блин, ала алмай қалдым. Алған кезде ары қарай көтере салып жібердім. Суарес соққы. Суарестің күні болмай тұр. Суарес. Мәссаған! 3-ші рет офсайд. Әдемі Чили сипа кетіп еді. Мен, достар, мен креативті Майнкрафт түсірейін ба? Ей! Не болып кеттім? Соққы гол Суарес. Достар. Енді Гризман қалды. Мбаппе дегендер. Достар, азған пауза. Достар, біз видеоны жалғастырамыз және гол достар. Мен Суареспен кеткен болатын. Қазір достар, аз-ақ минут қалды. Видеоны аяқтаймын мен. Уақытты қоспай ақ қойсақ екен деп ойлап отырмын. Себебі мен ұйықтауым керек. Түн болды, адамдар үйдегілер ұрысып жатыр, мен ұйықта, ұйықта деп. Гризман достар. Антуан Гризман соқты. Достар, мен даусым естілмей жатса ренжіңіздер. Бағанадан бері айтып жатырмын. Үйдегілер ұйықтап жатыр. Ой, уақыт өстіп созылады еш. Екінші минут тез болса. Ең болмаса 1 минут қосылсағанда деймін де ұйқым келіп кетті шынымен. Видеомыз 10 минуттай болатын сияқты. Жеңдік біз достар. Кубок достар, кубок. Жеңдік, жеңдік достар. Алтын кубокты ұтып алдық. Достар, егер видеоны ұнаса лайк басамыз, каналға тіркелеміз. Ұмытпаймыз. Және де қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Ендеше сау болыңыздар.